Мынау дұғаның шарттарының бірін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сіздердің біздерге мархамет етіп айтады. Удуллаху лаутум мукин бил иджабати фаъламу анналлаха ла ясиф дуа мин қалби ғафилин лахидин. Сіздер Алла субхана ва тааға сол дұғаларыңыздың қабылдауына анық сеніп тұрып дұға қылыңыздар дейді. Біліп қойыңыздар, қаперсіз, ынтасыз жүректен Алла тааланың дұғасын қабыл етпейді дейді. Қаперсіз, ынтасыз жүректен оның Алла тааланың дұғасын қабыл етпейді дейді. Allah subhanahu wa ta'ala fa'ida sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat da'an fa liyastajibu li wa li'min bi la'allakum yarshudun. Егер бендерлерім сенен мен жайлы сұратса дейді Алла субхана фа инни qarib мен оларға жақын дейді. Ujibu da'wat da'an қашан кім дұға қылса мен олардың дұғасын қабыл етемін дейді. Fa liyastajibu li олар да менің бұйрықтарымды орындасын дейді. Намазын оқсын, оразасын ұстасын, зекетін берсін, қажылыққа барсын. Wa li'min bi ba'an iman keltirsin la'allakum yarshudun. Міне сонда олар тура жол табады дейді. Алла субхана ва тааала өзінің тура жолдарынан сіздерімізді де адастырып қоймасын.